Armağaştın gülün de yav, tikimittin törün de yav. Ötüp dövren bara jatır, siz ben bizge bölüm be yav. Tay enemizden körgen tarbiyemiz öte köp, dep aytalam. Enemizdin köp degen üretken närseleri boldu bizge. Endi rast kelin biz iştengeni енді бірін білсек, бірін білмейміз дегендей, соның барлығын миымызға тоқып, үйретіп, білген, білмеген жеріміздің барлығын айтып отырады. Ұрпақтарымызда бала күннен домбыраның үнін құлақтарына сіңіріп өсіп келе жатыр. Сол себепті де балаларымыз да өнерге жақын, біз де өнер отбасында өскендіктен, жалпы қазақтың киелі өнерін дәріптеп, қазақтың киелі мұрасын ұрпақтан ұрпаққа жеткізу біздің парызымыз деп ойлаймыз. Құдай-ау, қандай әдемі көрінеді. Барлықтары орамал тартып жүре ме? Үйде? Орамал тартып. Ата мен ененің алдында орамалда жүресіздер, иә? Орамалдарыңызды сол келгеннен бас келген беттен шешпедіңіздер. Солай ғой. Үйде заң сондай. Біз енді айтамыз, иә? Иә, сөйлеңіз. Заң солай емес енді. Әр келін оны өзі кіріп келгеннен түсініп, өздері бас орамалдарын басынан тастамай, сәлем береді. Сосын енді біз таңертең жұмыс адамымыз, кетеміз сәлем беруді, оны өзіміз сәлем салмай-ақ қой деп солай қойғыздық. Таңертең ерте тұрып ап болса да біздің тұрғанымызды кейде кеш тұрамыз, күтіп отырмасын. Жұртпен бірге ерте тұрып, кеш тұрып, қалаған уақытында тұрсын деп. Қарап отырсам, үш келініңізде жан сая, жаныңызға саяу болып отырған қыздар. Әрине. Алла тағала сізге бес ұл берсе, үш келінді беріп, төрт келін. Төрт келін. Төрт келін біздің білуімше өзіңізге қыздарыңыздай болып отыр. Әрине. Қызым деп айтасыз ба, әлде келінім деп атайсыздар ма? Келін деп бұлай қаталдықпен қарамаймын оларға. Өзімде қыз жоқ болғасын, қыз көзбен қараймын. Қандай бір нәрсес болмай қалсын, мысалы көмектесіп, өзіме өте жақын тартамын. Бағыттар беріп отырасыз. Иә, олар да мені жақсы. Сіздеріңіз бола ма? Ондай ешқашан болған емес. Жаным, сол жүрегіңіз сондай нәзік, иә? Нұрберген, ал,